Биыл елімізде 21 миллион гектар алқапқа дәнді дақылдар себілмек. Оның ішінде 13 миллион гектар жерге бидай себу жоспарланды. Көктемгі дала жұмыстарын жүргізу үшін аймақтарға жеңілдетілген бағамен жанар жағармай жеткізіліп беріледі. Оның әр литрі 72 теңгеден болмақ. Бұл жөнінде бүгін Ауыл шаруашылығы министрлігінде өткен баспасөз мәслихатында айтылды. Жалпы көктемгі егіс жұмыстарына 3600 тонна дизель отыны қажет. Өткен жылы астықты сатып алудың бағасы 16500 теңгеден 21000 теңгеге дейін көтеруге шешім қабылданды. Бұл астық өсірушілер үшін мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған жәрдем. Жалпы биыл көктемгі дала жұмыстарын уақытында аяқтауға толық мүмкіндік бар. Биылғы жылы агроөнеркәсіп кешенінің субъектілеріне қолдау көрсету үшін Қазагро қаржы институттары 80 миллиард теңге көлемінде бюджеттік кредит бөлуді жоспарлап отыр.